Биыл Қазақстан мен Жапон мемлекетінің арасында дипломатиялық қарым-қатынас орнағанына 20 жыл толып отыр. Күншығыс елі Қазақстанның тәуелсіздігін 1991 жылдың 1990 айының 28-інде мойындады. Араға жыл салып 1992 жылдың қаңтар айында екі ел арасында ресми түрде байланыс бекіді. Қазір екеуара алыс-беріс көлемі 1,7 миллиард долларға жуықтап қалды. Мерейтойлық дата орай Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының ұжымы Жапон астанасы Токио қаласында болып, атақты Мин-10 мәдени орталығында концерт берді. Жапон көрермендерінің алдында Қазақтың фольклорлық ансамблі домбыра, қылғобыз, шаңғобыз бен састырмайда Құрманғазының күйлерін орындады. Мамыр айынан бастап Токионың Хенада әуежайында 57 экраннан 30 секундтық бейнероликтер ойнатылып жатыр. Қазақстан жөніндегі бұл шағын бейнероликтер 3 ай бойы көрсетілетін болады.